Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қалдарыңыз қалай? Күршім ауданы, Шығыс Қазақстан облысы, Маралды ауылына таяп қалдық. Міне қызыл гүлдердің қаптаған жері. Тау тастың бәрі мына жақта осындай қызыл гүл. Қызыл кітапқа кірген қызыл гүл. Орысша айтқанда марикарине деген. Міне алдында тыңдаулар болғанда осындай гүлдер жоқ деп адамдар айтады екен. Мен айтам, қалай сонда? Мұнан бәрі сонда неме? Мұнан бәрі не сонда? Мұнан бәрі. Қызыл гүл болмағанда не мынау, марикарине болмағанда? Мұнан бәрі неме сонда? Мына жақтың бәрі қып-қызыл марикарине. Көрдіңіздер ма? Сондықтан бір гүлді жұлып алған үшін алдында былтыр бір қызымызға 1.800.000 теңге айыппұл салған. Табиғатты құртып, мынандай мыңдаған гүлді құртып жатқандарға ешқандай шара қолданбайды. Және де олар жердің бәрін қазып, цианид қосып, алтын қазып жатыр. Қазғай деймін ғой, қазып жатыр. Өкінішке орай, өкімет осындай кезде неге үндемей қалады?